Енді бір қыз жүкті болғысы келеді. Ол дайындықты қанша уақыт алдында бастау керек? Тек қана қыз дайындалу керек пе? Әйел еркегі де дайындалу керек пе? Жалпы осында қосып айтшы, отбасы деген нәрсе, бала деген нәрсе тек әйелдің жауапкершілігіндегі нәрсе емес қой. Сен оны жалғыз туып, жалғыз тәрбиелеп, ол жоқ, ол екі ортақ, екі адамның жауапкершілігіндегі дүние. Отбасы деген жалпы екі адамның проекті ғой, екеуі де тең дәрежеде сол жерге үлес қосуы керек, иә, бастапқыдан. Бірақ мен мынандай нәрсе айтатын едім де, иә, жүктілік кезінде жаңағыдай әйелдерге мына науқаншылдық деген нәрседен қашуға кеңес беретін мен аға. Жүкті болатын кезде ғана ағзаңа қарап дайындал деген нәрсені үгіттегім келмейді. Мен қалаймын әрбір қазақтың қызы өзін сондай құнды сезінсе екен, құндылық екен. Егер де ол болмаса, мына өмірдің ешқандай мәні жоқ екен. Ал бізде қалай қыз балалар туғаннан жаңағыдай бастап, одан кейін жаңағыдай нәрсемен өседі. Қыз болсаң, ол қыздарға бүкіл жүктемені саламыз, оларға бәрін самостоятельно қыздарымыз. Ал ұлдар жаңағыдай өте ерке, сөйтетте олар кейін де бүкіл жауапкершілікті алады, тұрмысқа шыққаннан кейін де бәрін арқалап алады. Балашаға күйеуді алдын орынға қояды, ата-ененің алдын бәрінде очко жинау бірінші орында, өзі соңғы орында, оның денсаулығы, оның құндылықтары, ол содан кейін сондай ағзасы да тозып, өзі де эмоционалды тозып сөйтіп жүреді да. Тұрмысқа жаңағыдай жүктілік болатын кезде жүгіріп барып сен ағзаңды алып витаминдерді бере-бере салғаның ол жеткіліксіз. Ол кәдімгідей мына топыраққа сен су, гүлге су құйған кезде барып лақ еткізіп құя салсаң ол сіңбейді ғой. Сен оған үздіксіз әрдайым аз-аздан құйып отыруың керек, ол әдемі жақсы өсу үшін. Тура сол сияқты ағзада қыздар тұрмысқа шықпай тұрып дайындалсын жүктілікке. Біздің аналар өкінішке орай тұрмысқа қыздарды беретін кезде тек қана оның дүниесі артынан апаратын жаңағыдай сонымен жасаумен ғана әлек та, ал қыздың эмоционалды жағдайы дайындығы, оның артында не жатыр? Ата-ананың өзінің абыройы жатыр да, өзің ғана ойлап тұр, ол қызың емес. Олар ертең ой осы қызым дұрыс отырған ғана қасиет. Сондықтан әрбір ана қызы өсіп келе жатқаннан бастап басталу керек негізі. Әр қыз тәрбиелеп отырған анада жауапкершілік бар, оның болашақ ұрпағы үшін де. Яғни сенің немерелеріңнің денсаулығына да сен жауаптысың, қызыңның денсаулығы арқылы.